18 сағат 30 минут эфирде Татарстан хабардары программасының төп шығарылышы студияда Фәнис Камал Хайырлы кеше. Бүгін болашақ акциялар хақында қысқаша. Паралимпия ойындарында бір үзіне 3 медаль яулаған Марта Зайнуллинаны Қозан аэропортында неше қоршы алдылар. Каждый друг друга поддерживал, как мог. Марта Зайнуллинаны Қозан аэропортында Ильдар Сафиулин да қоршы алды. Яңарыш йылы. Шул шақты мәшеттер бола тұрып, біз әлі көп шешілей аламыз. Тарихи жерліклеріні тұрғызу бойынша 2017 жылға нәтижелер һәм бұл йылға планлар хақында Айгүл Бәдрединова. Тыштан ялтырый, іштен қолтырый. Музейнің негізі отырды. Не үшін Қойын Насыри музейінде туристлар қабыл етерге қорқыныш. Бұл хақта Нияз Рахман. От жыны қағылған ғойлы. Дұры бұна санында 30-35 мен керем. Алексейск районы фермерлары отлар үршітінің нинди йолын тапқан. Руслан Сундинов. Шешеклер, плакатлар, жылық шоқлары бүгін Қозан аэропортында бір түркім кіші Паралимпия ойындарында 3 медаль яулаған Татарстан қызы Марта Зайнуллинаны қоршы алды. Күне Кореядағы қотлаулы ярышлар Кремльде Владимир Путин білен ұшырашу хәм ұл нихайет туған яғына қойтты. Шоңғышы білен Илдар Сафиулин оралашты. Аэропорттағы қоршы алу тантанасы зор ярыштағы хәлеткеш финишні хәтерләте. Бетін жанатарлар һәм Марта Зайнуллинның яқыннары түземсізлік білен аның самолеттан түшкәнін күте. Һәм міне көптен күтілген мезгілләр келіп жетті. Молодец! Молодец! Аэропорт шатлықлы тауыштан шау гір келіп тұра һәм башқа шабылуы мүмкін де түгел. Марта Зайнуллинаның қозанышын шын мәңгесінде батырлық дейерге мүмкін. Түбен Камы қызы Күния Каридаға Паралимпия ойынларында бір үзіне 3 медаль яулады. Поехали! Очень усеченным составе только... Паралимпия ойнарында Россия жилма командасында спортшылар көп түгіл еді, шуңа біз бір-бірімізге ярдәм еттік. Қойшақта нәтижелер біз тілегенше келіп шықмаса да берішмедік. Шойырға кейфлеріні көтерге тұрыштық. Шуңа бұл команданың ұртақ тұрышылығы. Марта Зайнуллинаға шаңғы ұзашылары білен бірге биатлонда да күйс нашыға тұр келді. 4 ел элек Сочида ұзған ярышта ол бронза алған еді. Бұл елі бір күміш һәм 2 бронза. Переживал, прямо как будто я сам выступал. Мен өзім шығыш ясаған көбік болдым, бик нық біршылдым, хатта аңлатып та болмай. Биылғы Паралимпия ойынлары һәр яқлап үтә дә қуатлаулы болуы белән үзенчәлекле. Россия спортшылары гимн һәм әлемсез чыгыш ясаса да сынатмыйча, сығылмыйча иң көчлесе булуларын бөтен дөньяга испатлады. Мәскәүдә узган очрашуда аларның чыгышын Владимир Путин да югары бәяли. Вся Россия гордится тем, как достойно вы несете главную миссию паралимпийца. Вдохновлять и восхищать мир. Біздің спортшылар яулаған 24 медалінің үшесі Татарстан қызыны қабылу бекте юғары нәтиже. Марта Владимир Путин қолынан уатан алында қозанышлары үшін бірінші дәрежедегі медаль олды. Бұл бек зор жиңу, әлі біздің еш, Алла берсәлі, алтын медалға да ерші біз келешекте нығыра қазірленіп. Ұзын юллар қуатлаулы ярыштар узғаннан соң Марта Зайнуллина нихаят туған яғында. Спортшы май айына қадар ял кешек, онлары яңа сезонға әзірлік баштана. Мақсат алтын медаль. Илдар Сафиуллин, Игорь Романов, Яңағаслар каналы. Бүгін Татарстан президенті Женевада іш графика бик тығыз Швейцария компаниялары жетекшілігі білен ұшырашты. Бұл фармацевтика, компрессор, жеуші, темір жол транспорты һәм төзіліш материалдары жетіштіруші ұйышмалар. Өзара қызметтәшілік турында да келіштілер. Рүстем Миннаханов милләттәштәребез білен күрішерге де уақыт тапты. Швейцарияда 150-ләп татар һәм башқұрт яши. Олар білен ұшырашу мезгілләрі Фәйруза Мәжитова материалында. Рустам Миннахановны Женева татарлары татарша сәлемлей, һәм сөйләшү шунда ук тел мәсьәләсенә күчә. Еракта яшәгәч, телнең кадере бигрәк тә арта. Чөнки шуның өчен генә без телдә татарчарак сөйләшергә тырышабыз. Ләкин бу җиңел эш түгел, чөнки без урыс халкы арасында үстек. Татар тілін популяр Google онлайн тәржімә системасына кіртерге тәкъдим итәләр. Рустам Миннаханов мұны хуплады. Нинди мөмкинлек бар, бізге шул мөмкинліклерді қолданырға керек. Өзара аралашуны жайға салырға керек, деп президент. Балаларны Татарстан лагерлерінде ял итергә шақырды. Әжір биюге хирыслар Сабантуй мәйданнарында шығыш ясай ала. Өз осталықларын алар қонақларға көрсәтті. Концерт бойынша сіздің артистларыңыз біздікіне қарағанда да күштілер, бишілер, жырлаушылар бар. Шуңа көре рахмет сөзі, мені шулай қояғына барсақ та өзіміздің тақыр күштілерін көріп, башқұрт күштілерін көріп,
Бергаралашып, силешып, ол зур бәхет. Якташлар белән очрашудан соң Рустам Миннеханов Феринг фармацевтик компаниясына барды. Россиядә ул популяр, 20 елдан артык эшли. Химград технополисында дару җитештерү үзәге ачылган. Киләчәктә монда орфан авыруыннан онкология һәм башка чирләрдән 10 төр препарат эшләп чыгару турында сүз барды. Это очень перспективное направление, то, что вы будете реализовывать. Мұнысы Лазанна. Европада иң абруйлы политехник университет бирде орнашқан. Келешекте КФУ һәм Иннополис университетлары белән хезмәттәшлек мәсьәләсен җайга салырга кирәк, ди президент. Зика Швейцария компаниясе Татарстанда төзелеш материаллары төзү заводы булдырмакчы. Ә Штандлер компаниясе тимер юл өчен вагоннар чыгармакчы. Рустам Миннеханов Буркхарт Компрешн җитәкчелеге белән очрашуда алар җитештергән компрессорларны Татарстанда куллану турында ассызыклады. Бу хакта ул Швейцария бизнес вәкилләре катнашындагы эшлекле форумда әйтте. Ожидаем, что в ходе визита деловые круги откроют новые направления для взаимодействия и договорятся о совместных проектов. Президент Швейцарияның Вале кантонында булды. Монда машина төзелеше, нефть, агач эшкәртү алга киткән. Фәрүзә Мәҗитова, Яңа Гасыр каналы. Быел Болгар белән Зия Утрау шәһәрендә 3 яңа корылма ачылачак. Анда җыенучы туристларны ни белән кызыксындырачаклары турында бүген Казан Кремлендә дә сөйләштеләр. Яңарыш фондының кайгыртучылар берлеге утырышында якын арада хәл итәсе иң мөһим мәсьәләләр каралды. Минтимер Шәймиев кемгә нинди йөкләмәләр бирде соң тулырак Айгөл Бәдретдинова. Март красиво сдает свои позиции. Но мы позиции не сдаем, продолжаем работу. Утырыш менә шулай күтәренке рухта башланды. Башкарасы эшләр чыннан да күп, әмма иң элек Минтимер Шәймиев узган елгы уңышларны искә ала. Бу Успение соборы һәм Свияжск монастырының ЮНЕСКО Бөтендөнья мирасы исемлегенә кертелүе һәм Болгар ислам академиясенең кулланылышка тапшырылуы. Все условия созданы. Людям, которые учатся и самое высшее мусульманское образование будут получать. Киләчәк буыны тәрбияләүгә аерым игътибар, дин йортларын торгызу, мәдәни һәм милли кыйммәтләрне саклау дигән сүз. Шул чаклы мәчетләр була торып, без әле күп эшли алабыз. Сейчас есть возможности в обществе. Җәмгыятьтә мөмкинлекләр бар. Болгар һәм Свияжск тарихи җирлекләрендә быел тагын 6 яңа музей ачылачак. Абдулла Алиш иҗатына, агач археологиясе тарихына борынгы язуга багышланганнары. Свияжск утравында элеккеге Ольгина приюты төзекләндерелеп килә. Иң көтелгән проектларның берсе исә Кылгали заманча кунахана комплексы. Бинаның эчке бизәлеше төгәлләнү алдында. Мы рассчитываем. Кылгали Россиядә иң яхшы кунакхана комплексларының берсе булачагына ышанабыз. Татарстан президенты безнең алда нәкъ шундый бурыч куйган иде. Яңа музейлар, гастрономия фестивальләре кунакларны кабул итү буенча заманча мәдәни программалар тарихи җирлекләргә агысын да кешесен дә җәлеп итә. 2017 елда Болгарда 541 меңгә якын, ә Свияжск Утрау шәһәрендә 491 300 турист булган. Туристларны җәлеп итү буенча эш дәвам итәргә тиеш. Әлеге бурычны Минтимер Шәймиев туризм буенча комитетка йөкләде. Принять участие, как говорится, во всех выставках по миру. Наши основные объекты постараться надо, конечно, мир знал. Туристлар агымы заманча инфраструктура булдыруны да таләп итә. Быел Казаннан Болгарга илтүче яңа 2 метеор җибәреләчәк. Зур судналарны кабул итүдә җитешсезлекләр булмасын өчен транспорт министрлыгына Идел елгасы төбен ныгыту кушылды. Быелның иң истәлекле вакыйгаларының берсе Казан Изге Ана иконасы соборын төзү башлау. Пина инде 40 метрга күтәрелгән ноябрьдә фасад эшләре төгәлләнергә тиеш. Этот опыт фонда, конечно, надо распространить на всю Россию. И востребованность сейчас уже так и имеется. Фонд эшчәнлегенә нәтиҗә ясап, ЮНЕСКО эшләре буенча Россия комиссиясе җаваплы сәркатибе Григорий Арджоникидзе Татарстандагы объектларның ЮНЕСКО исемлегенә кертелүен үрнәк итеп куйды. Айгөл Бәдретдинова, Ренат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Негізі яралған түбәсі кеткен терезе бизеклері де Куба Хайым Насыринның Қазандағы музейіне ремонт керек. Мұнда эшләүчеләр аның экспозиция үшін борчылы. Бина Иске Татар бистәсендә урнашқан ол мәгърифәтченең шәхси әйберләрен, этнографик материалларын саклый. Насыри авылларына татар, аларны татар авылларына чыгып җыйган була. Күренекле татар мәгърифәтчесен никадәр хөрмәт итәләр, төзекләндерүчеләре көтеләме соң? Бу хакта алдагы материалда. Музейнең нигезе утырды һәм айрым-айрым урыннарында ул теге аска китте әлеге нигез. Тештан ялтырап, іштен қалтыраушы бұл сөзлер Қайым Насыри музейі турында 19-шы ғасырда оқ тотарының ағаш сәнғаты өрнегінде түзілген бина 70-ші йылларда яна. 2002-ші йылда түзіклендірілі. 1995-ші йылғы проект тегізінде оны ескі фундаментқа отырталар. 16 йыл бойы бір үзіліксіз музей қонақлар қабыл еті. Йылларда туристлар ташқыны 300 кішіге жете. Басқыш бик нық сілкіне 30-40 кішілік түркім көтерілгенде ол дірілдәуіні 2-ші қатта да сезебіз. Бұл хронометрдағы белгі
Бельгелерге қорап ұл қозанның картысын бұлдыра, өзі тоянып ерген тояқ, қолязма китаплар, ауылдан ауылға еріп жиған өзіншелікті ішлемелер. Тотардың тонылға мағрифетшісі, ғолим астроном, математика мұнда ғымырының сүнгі 15 елін ұздыра. Ол тұплаған мирасының қадірі елдан ел орта. Туристларының ешірак келу ұшуына дәлелдей. Тек бинағына тиішті тәлептерге жауап бермеділер. Ремонт болыр ма? Сұрауыны біз Милли музейға юлладық. Ремонтшілерін музей алып бара алмай, чүнкі аны түзу министрлығы халите. Хам енді бізді өзіміздің ақша бермейлер бізге. Музейді ремонт қына түгіл, әлена тиренің де тәртіпке кетірілуін күтелер шынды бірінші проект ясалған енді. Бұрынғы тарих іштелігіне кіру юллар юқ тиярлік. Шулай ма? Міне, шуңа көре, шушы территория ол Қойым Насри музейінің іштелігі оша, шушы бұрынғы тарих біленді танышу болар еді, бұрынғы Қозанның тарихы біленді танышу болар еді. 2025 жылда Қойым Насриның туына 200 ел тула. Демек, ұлық юбилейға музейінің зор ремонт программасына кіртілі ықтималы бар. Нияз Рахман, Анны Городнова, Андрес Интальцев, Яңа ғасыр каналы. Бір ғасыр ғымыр ешедім, екіншесін воқлымды Осия Уразаева шайыртып, оңа 100 еш, яқынлары енешесінде ол бәхітлі қортлық кешере. Кама Томаға районында туып өсіп, бүтін ғымырын шунда балалар ұқытуға бағышлаған. Ире соғышқа кетіп, хабарсыз жоғалып себепті, Осия әбенің балалары да болмай. Шоңа бар махаббатын, жан жылылығын, сіңлісінің етім қалған сабиларына һәм оқушыларына бере ол. Лайықлы елға шыққай шаны туғанлары елғыз қалдырға тілеме, өзлеріне қозанға алып келе. Барысы да яратып, һәм хұрмат етіп, дәу әбей деп дәше. Ол һәр уақыт ұлы юрекле, ярдәмшіл болып қала білген. Ұзақ яшавының сірі де, ұсалларға тәмлі сөз білен жауап қайтаруды Осия әбей. Келеше ғасырдағы яңа буын ұсаллықты білмесін, бір-бірсіне хұрмет етсінлер, бір-бірсі яңа буын, яңа дерт білен ішлерге бір-бірсіне ярдәмлі болсынлар. Күннәр жылыта мәшәқәтләрдә орта бара. Қозанда құтқарушылар язғы ташуға әзірләнә башлады. Бүгін алар Шабақса бистәсі енәшәсіндәге дамбана су астына түшіп тикшерділәр. Аның енәшәсіндәге қырда қар бик көп. Ул әру біләне бұ урында суның кинәт күтәрілі ихтималы да зор. Шундай ук эшләр башка сулыклар Нуқса һәм Киндири елғаларында да алып барыла. Узган ел нибары 6 су басу очрагы теркәлә, ә менә 2 ел элек мөрәҗәгатьләр 27 тапкырга күбрәк булган. Быел қар күп, ташуның да көчле булуы мөмкин дип фаразлый құтқарушылар. Біздің қора бойынша қордың қатламы 50-55-70 сантиметрға тешкіл еді. Туфра қатламына тұң түшу тереңдігі біздің қора бойынша 65 сантиметрден 70-ке қадар. Шығында айтып кетесі келе, хованың кесек кіне жылының арқасында шәһәр һәм шәһәр елінде ауларда қатлаулы шыратлары барлыққа келерген мүмкін. Бүгін қозанлылар түләусіз флюорография өту мүмкінлігіне ие болды. Бұл акция Роспотребнадзор идарасы ярдәмінде туберкулезге қаршы бүтін дүние күрәш күні алдынан ел сайын ұйыштырыла. Аппаратлы көшме машина башқаладағы сәуде өзектерінің бірсі онында күндізгі сағат 10-нан алып, ішке қадар ішледі. Халық арасында өз сәлеметлігін қайғыртушылар орта дейді табиблар. Бүгін де хәтта шират барлыққа келе. Есіңізге түсіреміз, флюорографияны 15 жастан алып, әркім мәжбүри өтерге тиіш. Электрон матбуғатта аноним комментарийлар қалдырушылар білен нешік күрешірге бұ жемағатшілік фикірін туплауға нендей тәсір ясы, не үшін законларына қойдығылатырға ярамай. Бұ қақта бүгін әйде барушы журналистлар сөйлешті. Түгірек үстелді матбуғатта әхләк қағидаларын барладылар. Қалам әхліләрі нендей фикірге келді сон тұлыра Әзір Шаймарданов. Идет поколение ГЭ. Все, оно пришло. Оно ставит галочки и любит ставить лайки. Оно проповедует, подождите, оно проповедует другую систему ценностей. Ильшат Аминов журналистарның яңа буыны барлыққа келді деймі. Қаланы елзуда қазір хабаршелергіне түгіл ұқушы да қатнаша. Интернет мағлума шараларының көпшілігінде басылушы репортажлар осында тілеген әр кім комментарий қолдыра. Есіміңді көрсетірге керек мен, мұнда түрлі фикірлер яңғырарға мүмкін. Граждандық позициясын білдіруден алып, шахысқа қоғылу елған пішірақ сөздер айтуға қадар. Никто не знает, что делать с этими комментариями. Бір енді регламентта жоқ, түрлі маргиналар комментарийлар жазып қолдыра. Белгілі кісілер хақында нәрсегіне жазмайлар. Бұл шырақтан ішлерге. Уатаным Татарстан газетісі баш мұхарирі ісі аноним комментарийлар қолдыруда оқушылар ғына ғайыплі түгіл деп санай. При отсутствии нормальных комментариев от структур, властных структур. Дәулет структураларынан кереклі комментарийлар болмаған ұшырақта бұл аноним комментарийлар барлыққа келеді енді. Бүгінгі вазғияттан не ішлерге аноним фикір қолдыру мәселесі қанунларда жазылмаған. Журналистардың бір үлеші законларының қадғилатырға керек деп санай, әмі бұл фикір білен әр кімді келешмей. Против ужесточения любого законодательства, господа, у нас очень жесткое законодательство.
Мин канунарны кадгилатуға қаршы, біздің законар былай да қадғи. Матбуғаттағы регламентны былай да көп түрлі органар көзетіп тұра. Матбуғат хақындағы законына түгел административ хәм жинеет кодексы, Роскомнадзор хәм башқалар. Анонимлық ахлақ қағидаларын бұзарға тиеш түгел. Бүгін түгерек сәлге жилушылар шонды фикірге келді. Хәм мұнда мәселе көпке тейленірек, журналистикада ғана түгел, бүгінгі социаль, иқтисады тұрышты да. Айзат Шаймарданов, Александр Лабанов, Йоңағы Сыркналы. Вақытыннан алда бүгін Қозан һәм Шаллы шәһәрінде рус тілінен бердәм дәүләт имтиханы тапшырдылар. 600 ғариза алынған. Ул жәй көне кайбер сәбәпләр арқасында сынауны бире алмаушыларға ұйыштырыла. Мисал өчен ярышларға китүче спортчылар, шулай ук алар арасында көлиет һәм техникум тәмамлап югары уку йортына керергә теләүчеләр дә, һөнәрләрен алмаштырушылар да бар. Бердәм дәүләт имтиханы биремнәре быел яңа форматта, ул диская яздырылган. Комиссия әгъзалары аны укучылар алдында ачып кәгазьгә бастыра. Тема бір яңадан бірім берілген, ол бірім рус тілінің лексик өзіншеліклерін яқшы деп аңлау һәм аны білу не тикшіруге жөнелтілген. Бүгін Югары Услан районына елдің иң күчле сноубордчылары жиылды. Бірде екінші топқа Россия чемпионаты өте. Өздерінің ұсталығын көрсетерге 111 спортшы келген. Орада Олимпия ойындары призерлары да, Дүния Кубогы жеңушілері де бар. Татарстан данын көп кіне ярышларда зор уңыштарға ерішкен Милена Быкова, Елена Балтаева, Валерий Колигов һәм Алексей Вавилов яқларға тиеш. Күндәшлік зор дейшараны ұйыштырушылар жеңушілер 25 мартта белгілі болашақ. Ну, в общем, все прекрасное настроение. Ауа тұрышы да ескеткеш кейіфті көтерінгі. Береді бірінші тапырғына ярышмем. Балалар арасында да чемпионатлар ұздырған болды. Бүгін де жеңу мақсатына келдік. Әтесіне де ұлына да оты жені тиген Алексеевск районы Березовая Грива ауылында ешәуші Батталовларының құжалығында оларының соны 80 башқа жеті. Бұл ғойлі ек отларын ұршы түгілен шығылына 100 гектар жерде олар үшін тірлік озығы да әзірлейлер. Ек отнадан отларыны күтуге шығарға жиналар тұлырақ. Руслан Құсынуденов. Әтілі ұлы Фәніс Біләндіраніз Баддаловлар 10 елден артық от үршіті 2015 елді алар крестьян фермер хұжалығы боларақ тіркелген. Тағын бір елден республика гранты ұталар. Хүкімет ердәмі көптенгі қиялларын тұрмышқа ашырыға ердәм еткен. 440 сон шо грантқа біз 10 көнемат қаладық. Екі нәсілі айгер. Бұл шо айгер біздің шо екі нәсілі айгерің бірсі байынды, итауын есімді. Қазір құжалықта 80-ге яқын от есеплене отларына хәркін сұлы білен сыйлылар. Икі отнадан ойғыр биелер күтуге кетешек. Бірінші қор яуғаншыға қадар алар бұлында өсе. Май айында туған тайны біз сатамыз. Ная бірді 2 дейілді бес бұл айындаларда сіретін ете бізінде. Шоны сатамыз да бір аттан енді біздің енді келіп чыға енді. Бұлай ұрубығына санғанда 30-35 мен кірем. Қазір Баддаловларының құжалығында бір неше атының құлынлағанын күтелер. Отлар язын құлынласа бік ұтышлы санала, шынки ол вақытта қияш та жылы да бұла. Жерлерінің құрыбылуы да зор рол ойнай. Шынки олар егірелер, тезірек өселер. Баддаловлар келешекте отлар санын 100 башқа қадар жеткіріге өлі әбу мақсатқа ерішу үшін бүтін мүмкінліклер бар дейлер. 100 гектар жерлері тірлік азық әзірлерге ердем ете. Алексейск районынан Руслан Хысындинов, Рамил Гарипов, Рамил Гарифуллин, Яңағазыр каналы. Әлігі сағат кәмін ашулар еді, оңыштар сізге. Огромный ассортимент портьерных тканей, постоянное обновление коллекции, портьерный салон «Феерия». Сейчас или дороже? В марте купите автомобиль Nissan с выгодой до 450 тысяч рублей. Автоцентр «Марка Казань». Звоните 4-5-3-1. Наиль Хабибулович Юсупов возглавил ПО «Органический синтез» после реорганизации 1987 года. В тяжелые годы перестройки опытный руководитель Юсупов не только сохранил «Казань-Оргсинтез» на плаву, но и внедрил новые методы производства продукции. «Казань-Оргсинтез» – сила традиций. Иномарка за гроши в автоцентре «Марка». Спеши! В марте бери «Датсун» от 360 тысяч рублей. Автоцентр «Марка Казань». Звони 4-5-3-7. Коррекция зрения от 15 тысяч рублей за один глаз. Клиника «Кузляр». 24 марта в 10 часов Казанский государственный аграрный университет приглашает на день открытых дверей агрономического факультета.
Санаторий «Чувашия». Новинка. Лечение и профилактика заболеваний желудочно-кишечного тракта, урологии, йододефицитного состояния организма на основе питьевой минеральной воды. Санаторий «Чувашия». Мир здоровья и красоты. Сенсация! Спешите видеть! 16 марта открытие Казанского цирка. Зажигательный цирковой программой «Фиеста». Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмәт. Татар-информ мәгълүмәт агентлыгы. Ранчо Шәшәкләр студиясе. Күңелне күтәрүче, матур, үзенчәлекле шәшәк бәйләмнәре. Ранчо. Без дөньяны ямьләндерәбез. Казан, Сәлимҗанов урамы, 21-нче йорт. Азат Тимиршай һәм Татарстанның сәнгать осталары концерты 10 апрель октаныш 11 ярчалы энергетик мәдәният йорты 12 лоеш 14 Казан филармония 15 апрель Түбән Кама музыка училищесы юбилей концертларына рәхим итегез яш чикләве 6+ Татарстанның халык артисты Нәфкат Нигматуллин үзенең дәртле талантлы егетләре кызлары белән 24 март Екатеринбург 25 Нижний Тагил 20 апрель Тобольск 21 Астана 22 Чикча 24 Большеречье 25 Тара 26 Тевриз 27 Омск 28 Новосибирск Татарстан мусульманнары диния нәзәрәте сезне түбән бәяләрдән хаҗ һәм үмра кылырга чакыра. Безнең тәҗрибәле җитәкчеләр ярдәме белән хаҗны уңайлы шартларда кылыгыз. Шалтыратыгыз. Казандагы телефон 21-21-300. Урыннар саны чикле. Тормыш мине юл, иске алырлык хатирәләрең булмаса, дуслар белән җыйналышып, җырлап, биеп алмасаң. 26 апрель Болгар радиосы сезне Пирамида күңел ачу үзәгендә үткәннәр сагындыра концертында көтеп кала. 6+. Сез хөрмәтле телевизор караучылар. Эфир үз эшен хаватрышы белән дәвам итә. Хаватрышның игнашысы җыелмалы җиһаз җитештерүче Daniel Master компаниясе. Сыйфатлы һәм арзан шкаф күпәтлисезме? Daniel Master моны шаңга ашырыр. Март аенда 20% ташлама белән заказ бирергә ашыгыгыз. Daniel Master. Казан, Восстание урамы 23-нче йорт. Телефон 2-667-166. Яндекс погода сервисы мәгълүматы буенча, көньяк көнчыгышта, Бөгелмә, Баулы, Аснакайда алмашынучан болытлы һава. Кар булу ихтимал, температура 3 градус салкын. Төньяк көнчыгышта, Түбән Кама, Актаныш, Алабугада карлы, 2 градус салкын. Төньякта Минзеле, Эгерҗе Менделеевскида болытлы, кар көтелә, температура 2 градус. Төньяк көнбатышта, Орша, Кукмара, Балташта бераз кар яучак, температура 1 градус салкын. Көньяк көнбатышта Болгар, Бош, Апрелидә болытлы һәм карлы, 1 градус. Үзәктә, Чистай, Нурлат, Аксубайда синоптиклар кар вәгъдә итә. 2 градуска кадәр салкын булачак. Алдагы көннәрдә җылыта, яңгыр ихтималы аз. Башкалабыз Казанда да карлы, 0 градустан 2 градуска кадәр салкын. Көньяк көнбатыштан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы тәрәгәш баганасының 744 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 85%. Магнит броны көтелә, кирәкле даруларыгызны кабул итәргә онытмагыз. Әлеге сәгатькә менә шулар сезне һава торышы белән Альбина Шахабова таныштырды. Ялларыгыз яхшы һәм күңелле үтсен, сау булыгыз.